Абай Құнанбайұлының философиясының қыры мен сыры. Абай Құнанбаев – қазақ халқының ұлы данышпан ойшылы, ұлы ғыламасы. Абай атамыз 1845 жылы қазіргі шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Қарабұлақ жайлауында дүниеге келген. Бүгін мен Абай атамыздың философиялық мұрасына тоқтағым келеді. Адамның жанын, халықтың өзіні, рухын қалыптастыратын жазушылар, философтар, ақындар болады, және оларсыз өмір сүрудің өзі қиын. Абай солардың қатарына жатады. Оның шығармашылығының адамгершілік деңгейі өте жоғары, қаламгердің философиялық ой толғаулары қазақ даналығының ең биік шыңы. Абайдың философиялық көзқарастары «Атымды адам қойған соң қайтып надан болайын» деген қағидасынан басталады. 1918 жылы жарық көрген Абай журналында Жүсіпбек Аймауытов журнал туралы деген мақаласында Абайдың философиялық дарынына алғашқылардың бірі болып баға бере келіп, былай деп дәл атап көрсетті. Ақыл, білім, сезім. Терен ойлылығына қарағанда Абай қазақтап шыққан философ данышпан. Абай үшін негізгі мәселе адам мәселесі. Ол және де кен ұғымда алынған. Абай Құнанбаевтың шығармашылық мұнарасы терен философиялық ойларға толы. Соның ішінде мен көбірек қарастырып тоқталатын Абайдың қара сөздері. Абайдың қара сөздері қазақтың ұлы ақыны Абайдың өмірінен соңғы жылдары жазылған пәлсапалық шығармасы. Барлығы 45 сөзден тұрады. Бұған бірер сөз қазақтың түбі қайдан шыққандығы туралы деген тарихи мақаласы да қосылады. Абайдың қара сөздерінің соңғы нұсқасы Абай шығармаларын жинақтаушы, көшіріп насихаттаушы Мүрсейіт Бүкеұлының 1905-1907 және 1910 жылдардағы қол жазбалары бойынша жарияланып келеді. Қара сөздердің бірнешеуі алғаш 1918 жылы Семейде шыққан Абай журналында жарық көрді. Кейіннен Абайдың қара сөздері орыс, қытай, француз, тағы басқа көптеген шет ел тілдерінде аударылды. Қара сөздер атауының мағынасы өлен деген сөзді білдірмейді. Өленді қазақ қара сөз демеген. Қара сөз проза ұғымында айтылған. Қара сөзді еркін ой білдірудің түрі деп түсінуімізге болады. Абай өлеңдерінің кейбір күрделі тұстары қара сөзінде түсіндірілген. Бұл Абайдың бір сыпыра өлеңдерін алдымен қара сөздеріндегі кейбір ойларды ұғынып барып қабылдауға мүмкіндік береді. Мысалы, «Алланың өзі де рас, сөзі де рас» деген өлеңнің мағынасына жету үшін алдымен 38-ші сөзді оқыған жөн. Екеуінің де айтар ойлары бір. Тек бірінде ой поэзия тілімен жеткізілсе, бірінде проза тілінде айтылған. Абай Құнанбаевтың жазған қара сөздерінің тәрбиелік мәні өте зор. Біз одан үлкен ғибрат аламыз. Әр сөзі терен ойға, өзінді, ортанды тануға, жақсы қасиеттерді бойына дарытуға, жаманнан аулақ болуға жетелейді. Өмірде ар-ұят пен иманды қатар ұстау керек. Сонда адам баласы артына жақсы ұрпақ қалдырады. Ұят пен иман адам өміріндегі негізгі қасиеттерінің бірі. Халықта ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің деген мақал бар. Сондықтан адамгершіліктің іргетасы отбасында басталады.